Сәлем, құрметті оқырман! Кезекті видео сабағыма қош келдіңіз. Бүгін біз телефонға арналған VIN программасында хромакей алауды үйренетін боламыз. VIN программасын ашамыз, плюсті басып, новый проектті басып, өзімізге керекті видеоларды таңдап аламыз, яғни футаждарды. Міне жасыл фонмен видео, және досым жіберген таудың видеосы бар еді, соны қош жүрейін. Мінекей достар, қазір мына жасыл фон телефонның ішінен келесі видео көрінетін болады. Яғни ана хромакейді алғаннан кейін жасыл фонның астындағы жасыл фонды видеоның астынан осы видео шығатын болады. Ол үшін біз ол негізгі видеомызды астына қойып аламыз, және мына хромакеймен видеоны үстіне қоямыз. Мына жерде мен қателік жасадым, астындағы видеоны удалить етіп тастаймын, және мына жерге үстіңгі қабатына қоятын боламын. Нажмите здесь, чтобы добавить наложение деп жазылып тұр, осы жерге қоятын боламын. Осыны бір рет басып, элемент ретінде осы видеоны таңдайтын боламын. Мен жағдайында мына видеоны бас жағына қойып аламын. Себебі осы телефонға келе жатқан кезде видео осы жақтан басталу керек. Енді хромакейді қалай алып тастаймыз? Мына жасыл фонды алу үшін жаңағы екінші қабаттағы видеоның үстіне басып, мына жерде хромакейді таңдаймыз. Міне, үстіне бастық, хромакейді таңдаймыз. Мына плюс дегенді ұстап тұрып, осы жасыл фонға апаратын боламыз. Мінекей дереу астындағы видео пайда болды, және де мына шет жақтарында байқасаңыздар ақ нүктелер пайда болады. Соны алып тастау үшін мына интенсивность деген қоятын боламыз, күшейтетін боламыз. Міне әлі де ақ нүктелер бар екен, мына қараңыздар, мына саусақтың жан жақтарын қарасаңыздар. Тағы да түсіп жүрейік, хромакейге қайтадан кіреміз, интенсивность дегенді көбейтетін боламыз. Яғни хромакейдің күштілігі бұл. 60-70% қойдым болсаңыз, жасыл фон полный кететін болады. Мінекей достар, оп-оңай жолмен хромакейді алып тастадық. Және де үстіндегі видеоның музыкасын, яғни артқы кадрда звук болатын болса, оны алып тастауға ұмытпаңыздар. Мінекей кромпост алып тастаймын, және астындағы видеоның звугы тұра береді. Мінекей достар, хромакейді алып тастау бір минутқа да жеткен жоқ. Менің жағдайында мына көрсетіп отқан уақыт 3 минутқа жақын болуы мүмкін, сіздің жағдайыңызда дереу алып тастай аласыздар. Достар, осы видео лайк басуды және менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және осы видео пайдалы болып қалады деген достарыңызға жіберсеңіздер алғысым шексіз. Келесі видео сабақтарда көріскенше. Сау болыңыздар.